айдан соң Музон телеарнасы жыл сайын өткізіп отыратын 5-ші EMA 2016 марапаты Алматының Мұз сарайында шара номинанттары мен қазақстандық шоу-бизнес өкілдерінің басын қоспақ. Жылдың басты музыкалық шарасының дайындығы қызу жүріп жатыр. Жүлделер үшін еліміздің ондаған әртістері бақ сынамақ. EMA күнделіктерінің бүгінгі кейіпкері үздік ерлер тобы номинациясына ұсынылып отырған талантты меломен тобы. Қалықтары шекер баллады, аққуда жайылды қанлады, бота-бота-бота қызады, оп-оп-оп барады, бота-бота-бота қызады, оп-оп-оп барады. Меломен тобы танымалдылыққа оңай қол жеткізген жоқ. Қайрат, Жігер, Ролан және Ғабит өздерінің шығармашылық жолын 2009 жылы республикалық және халықаралық вокалдық сайыстарға қатысудан бастаған болатын. Меломеннің жас өнерпаздары сол кезде Американың аты аңызға айналған Boyz II Men тобының әндерін қазақша шырқаған еді. Дәстүрлі R&B стилі мен ұлттық лириканың қосындысы тыңдарманның жүрегінен орын таба білді. Кейінірек талантты вокалистер О Махаббат атты әнді жарыққа шығарып, елдің сүйіспеншілігіне бөленді. Осылайша Boyz Band еліміздегі ең әйгілі топтың біріне айналып шыға келді. О, махаббат, күйіп жану, бір көргеннен сүйіп қалу. Биыл топқа 7 жыл толды. Меломен осы айтулы датаны жеке концерттермен атап өтуді жоспарлап қойған. Айтпақшы, EMA марапатында үздік ерлер тобы номинациясында жеңіске жетіп, өздеріне сый жасаулары да ғажап емес. Әрине, жақсы сезімде болдық. Біріншіден, бізді соны елеп, біздің еңбегімізді, сол жақсы бейнебаянымызды алып, соның ішінде біз ең үздік бейнеклиптің номинациясында болдық. Сонда жақсы сезімде болдық, өте жақсы сезімде болдық. Енді бізде елеп атса, ол біз үшін үлкен жетістік қой. Жігіттердің қарсыластары Орда, Ринго, Алдавай, Ағайындылар және The Jigits топтары. Жігіттердің айтуынша, барлық топтар аталмыш номинацияға тектен тек ұсынылып отырған жоқ. Өйткені халық тек мықтыны ғана таңдайтын болса керек. Бұлардың бәрі мықты бәсекелестер. Неге десеңіздер, бұл халықтың алдында шоу-бизнесте әлсіздер жүрмейді, тек қана мықтылар жүреді. Жігердің сөзінің жаны бар. Орда, Ринго және Алдавай топтарының сахнаға шыққандарына кемі 10 жыл. Олардың қоржынында EMA-дың бірнеше жүлдесі мен Қазақстан және шетелдерде 100 мыңдаған жанкүйерлері бар. Ал Ағайындылар мен The Jigits топтарының құрылғандарына небәрі 4-ақ жыл болса да, олар тәжірибелі әртестеріне мықты бәсекелес бола алады. Алайда қарсыластарының ішінен Меломен үздік Boyz Band атағына лайықты тек бір ғана ұжымды атады. Орда тобын айтатын болсақ, Орда тобын өздеріңіз білесіздер. Сахнада 16 жыл, бейіл 16 жыл қателеспесем. 16 жыл жүр сахнада, әлі өздерінің рейтингтерін ұстап тұр мысалға. Ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ол 15 жылдың ішінде қаншама топтар кетіп, қаншама топтар келіп кетті мысалға. Соны ұстап тұру керек. Сақта не ұрлым көп жүрсе, сол лайықты ғой. Олай болса, Меломеннің де жеңіске жетуі мүмкін. Алайда барлығын дауыс беру нәтижесі шешетінін естен шығармаған жөн. Жігіттер болса, барлық қарсыластарына құрмет білдіріп, жүлдені өздері үйге алып қайтатындарына сенеді. Осы шоу-бизнесте жүргеннен кейін, осы жылғы бағана өзіңіз айтпақшы жасаған жетістіктерімізбен біз жақсы үздік топ атанып атсақ, ол біз үшін өте үлкен қуаныш, жетістік. Сондықтан да үмітіміз бар. Бұрыннан келе жатқан бір әдемі бір сөз бар ғой. Басқаларға не дейді? Сәттілік дейміз де, өзімізге жеңіс тілейміз. Әншілер жеке орындаушылар арасында сарапқа салынатын үздік орындаушы номинациясы жайлы да сөз қозғады. Boyz Band бір ауыздан жеңіске еңбекқор әнші Айқын ғана лайықты дейді. Айқын бауырымыз тынбай жұмыс істеп жатыр мысалға. Айқын деп ойлаймыз бізде. Айқын лайықты соған. Белгілі болғандай, Меломен шоу-бизнесте тынбай еңбек етіп, нәтиже шығара білетін әртістерді ғана мойындайтын көрінеді. Сахнада 15-20 жыл жұмыс істеу ғана шешуші рөл атқарады дейтін Дилназ Ахмадиева мен Адемиге қарағанда, жігіттер бірінші кезекке талант пен еңбексүйгіштікті ғана қояды екен. Кімді мойындайсың десе, әншілеріміздің жұмыс жасап жатқан адамды мойындаймыз деп айтуға болады. Мүмкін көп жыл жүріп әрең жұмыс жасап жүргендердің қасында, может, бір жылдың ішінде
қатты жұмыс жасап, белсенді атсалысып жатқан шығар. Может, еңбек қорлығы арта түсіп жатқаннан кейін қосылып жатқан шығар. Енді үзілді кесілді ештеңке айта алмаймыз ол жағында. Осы сөздер үздік орындаушы категориясында бақ сынайтын қыздарға да арналғандай. Топ мүшелерінің ойынша жылдың үздік орындаушысы атағына Жанар Дұғалова лайықты. Жанар енді өзіміздің әріптесіміз, досымыз десек болады, қатарласымыз. Өте талантты екені бүкіл қазақ еліне әйгілі. Көрініп тұрады жұмысы, орыстар айтады ғой, редко, но метко деп. Бір ән шығарса, жылына бір-екі ән шығару мүмкін, бірақ ол жаратындай. Сондай жаңалық беретіндей, ой салатындай, сондай бір хит ән жазады. Және жақсы жұмыс жасайды ол әнмен. Меломен тобы 2016 жылы тыңдармандарына бірнеше ән ұсынды. Өйткені топ қазіргі таңда жаңа продюсер, хитмейкер Бауыржан Есебаевпен жұмыс істеуде. 2016 жыл жалпы Меломен тобы үшін өзіңіз айтпақшы, бір құтты берекелі жыл деп айтуға болады. Яғни шығармашылық жағынан Бауыржан Есебаев ағамызбен жұмыс жасағалы осы 4-5 айдың ішінде 3 бейне баян түсіріп үлгердік. Оның ішінде жаңағы 7 су жаңа әнімізді ұсынған едік. Наурыздың 7 дәм, Меломеннің 7 әні деп. Соның ішіндегі 3 әнге бейне баян түсірдік. Соңғы түсірген бейне баянымыз «Лаулаймын» деген Махаббат Бегелдиев ағамыздың сөзіне жазылған. Бауыржан ағамыздың әні. Егер талантты төртікке қолдау білдіріп еліміздің ең үздік бойзбенді атағын жеңіп алсын десеңіздер 24 санын 5708 нөміріне жолдаңыздар. EMI 2016 марапатының жеңімпазын тек сіздер ғана шешесіздер.